Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен баклажанмен өте дәмді, қытырлақ, дастарханыңыздың сәні болатын рулеттер дайындап үйренеміз. Ол үшін бізге қажет баклажан, қызанақ, салат жапырақтары, сарымсақ, жұмыртқа, майонез және ұн. Алдымен баклажанымызды жуып, керек емес жерлерін осылай кесіп алып тастаймыз және бір қалыпты жұқа етіп тураймыз. Барынша барлық жері бірдей туралуы керек, сонда баклажанды пісірген уақытта қазанымызда күйіп кетпейтін болады. Туралған баклажандарымызды ыдысқа салып, үстіне бөлме температурасындағы су құямыз. Одан соң 2-3 қасық тұз саламыз. Бұны біз баклажанның қышқыл дәмін кетіру үшін жасаймыз, яғни осылай тұзды суға 15 минуттай салып қоямыз. Мен мұнда баклажан толықтай тұзды суға батып тұру үшін осылай үстінен кесені бастырып қойдым. Ал енді салмасын дайындаймыз. Қызанақты алып, өте жұқа етіп тураймыз. Мен осылай ұсақтап турадым. Сіздер қаласаңыздар көбіктап турауға да болады. Сарымсақты да майдалап тураймыз. Үккіштен өткізсек те болады. Салат жапырақтарында өздеріңізге осылай ыңғайлы етіп, көз мөлшерімен турап алыңыздар. Салмасын дайындап болдық, енді баклажанды судан алып кептіретін боламыз. Мен осылай қағаз сүлгіде кептірдім. Майлыққа кептірсек те болады. Осылайша баклажандарымызды қойып, екі жағын бірдей жақсылап кептіреміз. Сонда баклажанымызды пісірген уақытта қытырлақ болып пісетін болады. Мен мұнда баклажанды кептірілген нан ұнтақтарына аунатып жасайтын боламын, немесе тек жұмыртқаға аунатып, немесе тек майға қурсақ та болады. Жұмыртқаны жақсылап араластырып, баклажанды ең алдымен ұнға аунатамыз. Сосын жұмыртқаға батырамыз. Ең соңында нан ұнтақтарына аунататын боламыз. Баклажанның барлығын осылай дайындап алып, қызып тұрған табамызға май құямыз. Және баклажандарымызды салып, екі жағын бірдей етіп қызартып қуырып аламыз. Табада сұйық май жеткілікті мөлшерде болуы қажет, әйтпесе олар табаның астына жабысып қалатын болады. Піскен баклажанды қағаз сүлгіге қойып аламыз. Қағаз сүлгі ол артық майды өзіне сіңіріп алатын болады. Енді соусымызды дайындаймыз. Ол үшін майонезге сарымсағымызды қосып, осылай жақсылап араластырамыз. Баклажанға соусты жұқа бір қабат етіп жағып шығамыз. Қызанақ пен салат жапырақтарын қоямыз. Рулетті ораймыз. Дайын рулетке қаласаңыздар ағаш таяқшаларды қолдансаңыздар да болады. Сонда жеген уақытта ыңғайлырақ болады, яғни рулетіміз ашылып кетпейтін болады. Барлық рулеттерді осылай орап шығамыз. Мінекей біздің рулеттеріміз дайын болды. Әсіресе қонақтың алдына қоюға болатындай өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Рецепт ұнаса, пікір қалдырып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар.